Музавита. Музавита. Шоуға келген қонақтардың музыкалық қабілетін тексереміз. Әрбір дұрыс емес жауап үшін оларды тосын сый күтуде. Музавита. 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 Тоқта, сонда сен Таразға бардың, сосын Назымен кездестің. Және телефонын алып, ішіндегі барлық информацияны өзіңе өшіріп алдың, бұрыс па? Ол ғана емес. Одан да көп нәрсе бар. Зет, сен қуады кесім бар ғой? Телефон деген адамның жеке заты. Сен адамның жеке кеңістігін бұздың. Сен кем дегенде бұл жігіт үшін төмен тіл жасадың, Зет, түсіндірсің ба соны? Мен осыны не үшін істедім? Соны білесің бе өзі? Не үшін істедің, алайшы? Мен Назымға айттым. Егер Бона екеуміз және Диса мен Джо екеуінің арасында түсетін болса, онда осы материалдарды желіге жүктеп қоям деп. Біразы рахмет. Біз үшін тапит етіп жүргесің ғой. Айқайлаған мен ренжіме, иә? Рахмет, айттың ғой әйтеуір. Бона мен не істемеді? Сенде дәт сұлуды қайдан тауып, біздің жүрек тұр бір-бірін байлалған, бізде бәрі оңай ол басталған өт, неге барлығын қиратып та сылқан өт, айтыш күнге керек. Сезім адастырмайды білем, ол болмасы мен әлі жалғыз жүрем. Бол Бона, әлеуметтік желіде танымал блогер. Бонаның жігіті оны оқырмандарынан өлердей қызғанады. Содан болар екеуінің сезімдері суып бара жатыр. Зет карантин уақытында Шымкентте жатыр. Оның музыка жазып, рэп оқитын өнері бар. Бол Диса. Ол Нұрсұлтан қаласында тұрады. Бона қаласа да, қаламаса да, Дисаның айтқанын тыңдайды. Себебі екеуі ажырамас құрбылар. Бол Джой. Ол Зеттің досы. Карантинде келеңсіз жағдайларға тап болудан әлем чемпиона Алан. Алан өзіне ұнайтын сыныптасы үшін үнемі сабақтан қалмайды. Карантинде Айша мен қашықтан сөйлесуге мәжбүр болды. Айша сыныптағы үздік оқушы. Алан болса Айша өзін түсінбейді деп ойлайды, бірақ іштей Айша да оны жақсы көреді. Ару. Алан мен Айшаның сыныптасы. Екеуінің проблемаларын шешу Арудың міндеті сияқты. Өйткені Ару Айшаның ең жақын құрбысы. Бол Дамил. Оның әлсіз жері де, өзгеден артықшылығы да сабақта көп оқиды. Ғашығы Арудың жүрегін жаулап алу үшін Дамил не істейді екен? Ал бұл Айым апай. Дене шынықтыру пәнінен сабақ беретін мұғалім. Студенттермен етене жақын араласатын Айым апай, кейде олардың жеке басының мәселесін де шешіп береді. Алан. Айша, сен хабарласа деп күтпедің. Ладно, я тебя прощаю. Қалай? Құлағым бәрін дұрыс естір ма? Тоже молодец, если бы ты не давал поводу, это он не был. Айша, мен бәрін түсіндірдім ғой. Ну, если так посмотреть, вообще виноват ты. Айша, мен кінәлімін, е? Бадыр. Конечно, а кто еще? Это же она тебе писала. Вот именно, ол маған жазды, мен оған емес, ол маған. А кто ответил ей? И ты? Айша, сен ұрсу үшін хабарласын ба, әлі татуласу үшін бе? Ладно, только этот раз. Айтпақшы, сен бір жігітпен сөйлесіп жүрмін дедің ғой? Я это сказала, чтобы тебя позлить. Просто иногда мне кажется, что ты меня вообще не любишь. Ты меня не ревнуешь. А, сонда мен қызғандыру үшін айттың ба? Да. Түсінікті. Я тебя обращаю по одной причине. Это потому, что я все свои фотки удалил? Нет, это потому, что я тебя люблю. Бона, Бона. Сен тойлап отырсың ба? Қатты мұңай кетіпсің ғой. Саған да сәлем, Диса. Шарай, түсіндім бұны, енді Зет туралы мүлдем ештен айтпайым. Не деген түсінісу? Рахмет саған. Бұна бүгін көңіл күйіңді көтерген бір ерекше бір нәрселер болған шығар? Жоқ, менде қазір бәрін сараптап, андай бір
өз-өзіммен сырласып, ойланып, андай меланхолиялы кезең. Сол себепті қазір менің көңіл күйімді ештеңе де көтере алмайды. Қызықсың бұны. Қайырудың өзіне сабағын сияқты серьезіне қарайсын. Мен бүгін бір кино көрдім. Сол жақтағы бір эпизод маған қатты ұнады. Сағанын айтын қандай кино екен? Джо екеуміз сияқты романтика ма, әлде детекеулерің сияқты драма ма? Онда жігіт қызды ренжітіп алады. Сосын қыз үшін андай бір батыл іс жасайды. Сол маған қатынады. Бұны мен түсінетін тілде айтшы. Жоқ, қысқасы егер сен тілінде айтатын болсам, жігіт деген андай ұялшақ, сонда ұяң болады да, кейін сол қызын ренжетіп алғаннан кейін, андай бетіне тату жасап, шашын тікірейтіп, үстіне андай рок-звезда сияқты киім киіп алып, гитара ұстап, қызына келіп рок-серенада айтады. Мә, бұны осы ма романтика? Қанша жерден бір түрлі естілсе де, я, бұл мен үшін романтика. Сен бұндай қиын кинолар көрмеші, ато өмірің одан сайын қиындап кететін сияқты. Одан да мультфильмдер көр, мысалға «Добрый Шрек». Диса, ойымдағаның рахмет, бірақ кенірек хабарласайық жарайма. Талғат? Сәлемесі. Ей, көзің не болған сен? Сені біреу плотында әжеп жүрді дейма, кімдер екен білмейсің ба? Де, мән бермек қойыңыз, сен әпейтті, нормал бір. Болды. Сен мен жігітім бар дегенге, біздің районға келіп, біздің балалардан тәжіп жүрсің ғой, бұл бешірі. Нормально? Плюс сол сегенсіз районға бар, көр дегенге нем бар. Духым бәрін кинап, барам ол, біргіз біреу таспен алты, таңқа таға бол. Бет көзім жарты жылқы талып, өзімен тұрамай атқанда тұрында, надо жить! Надо жить! Приказываю тебе жить! Хорошо! Вот так! Дедім, сөйтіп нормально олдың ма? Герандотик, менің жігітім бар деп өтірік айтқам негізінде. Риза болып отырым саған. Мен үшін қырылып жүрсің. Неше осы үшін мен кездесуге барам. Да? Рахмет көп. Рахмет, қайда кездесеміз? Эй, нұмай-нұмай, қой маскымыз тағып, араға шықты сақтап, кезесеміз. Все, ертен сағат 7-де президентский паркты кезесеміз. Пока, Геродотик. Рахмет, сау бол. Сау. Кезесеміз дек. Айттым ғой мен, осылай өтірік көзімнің астын боя қойсаң, қыздар аяп сенет саған. Қалай, я? Қарын бұдай, мен де актерім мен. Өлтірім ойнаттың ғой, я? Әйтпесен, жай ғана тамау көлі, или сиердің несі ма? Кина! Кина! Лиса, сені Жан дей берейін ба, әлде Лиса дей берейін дұрыс ба? Білмеймін өзіне қалай ыңғайлы. Қалай ыңғайлы дегенде мысалы, маған жаным күнім дегендер мүлдем ұнамайды. Ұнамайды демекші деса, Зәд, бұнадан қалай кешірім сұрасам екен деп жүреді? Мен жаңа бұнамен сөйлескенде ол Зәд туралы мүлде ештеңе айтпа деді. Қош? Сонда Зәдте мүлдем шанс жоқ ба? Солай сияқты. Деса, осы Зәд ше? Бұнаны бір жігітпен сөйлесіп кетті деп еді. Сол рас ба? Мен бүкіл бұнаның құпиясын айтып қойатын болдым ғой. Ой, Диса. Бұрыннан бері бәрін айтып келедім. Қыз бен жігіт болғанда айтпай қырсығатының не осы? Бұна ешкімен жүріп жүрген жоқ. Зет оны тезірек ұмытсын деп әдейі айтты. Диса. Бұна Зеттің жүрегін жаралап,
осы үшін бізде бұрышты жылап отырмыз ал дәл қазір. Қойшы, рас па? Жоқ, жылап отырм деп өтір кетеді. Әрине жылап отыр. Жылай ма? Диса, тағы іштен айтқан жоқ па? Бұна көп нәрсе айтты ғой, қайсы бірін айтайын? Сәтке қатысын айтшы. Мысалы, білмейм, бірдеңе ұнатып жүрген шығар бұны. Сәт соны сыйлық ретінде берсін деген сияқты ол, соны айта қойшы. Ондай тақырыпта сөйлеспедік. Мынадай бір нәрсе айтқан еді. Блин, оны айтсам... Ой, сызылмай айта берші. Бәлі, бұл айтасың ғой соңында. Бұны бір кино көрген екен. Оған қатты ұнаған, ол маған былай деді. Ол жерде жігіт қызы үшін шашын былай тікірейтіп, тату жасатып, и сиренада ән айтқан дейді. Бұны қандай-қандай кино көрдіңіз? Менің түсінгенім бойынша солай айтты. Жарайды. Диса, сосын мен сені тентегінде ойдам. Ару. Ух ты, посмотрите, кто мне звонит. Привет, как у тебя дела? Дамиль, что надо? Айгерим не справляется с дизайном? Мне тоже хорошо. Айгерим получила оценки и ушла. А я тебе говорила. Сами не знают и не слушаются. И что теперь? Мне нужно закончить презентацию. Поможешь? И где же твоя хваленая Айгерим? Вот где она? Ару, говорю же, ушла. А как она получила оценки, если вы не закончили проект? То, что мы делали вместе, она отправила от своего имени. И не вписала твое имя. Да. Дай-ка угадаю. И ты даже не звонил и не писал. Звонил, писал. Она переводится в другую школу. Ей будет все равно, что за ней говорят. Спасибо, сказала. Окей, хотя бы поблагодарила. Ладно, помогу тебе с этим на каком-то этапе. Я все делаю с нуля. Дай-ка мне спросить, почему же? Потому что тот проект идет от имени Айгерим, а нам с тобой нужен новый. Окей, сколько у нас времени? 18. Отлично, успеем. Часов, 18 часов. Чего? Ару, если ты не хочешь, я пойму. Ладно, я за час собрала твои 100 селфи, так что думаю, успею. Ару, спасибо тебе, я тебя люблю. Ой. Как друга. Дамиль, помнишь, ты спрашивала, ревновала ли я? Так вот, да. Ревновала. Зет, саған бір ұсыныс бар? Қарызға ақша жоқ. Ой, ол емес. Бонаның көңілінен шығатын бір амал бар. Бона мені көргісі де келмейді. Оның үстіне басқа бір жігітпен сөйлеп жүрер. Так что ұсынысына рахмет, родной, золотой. Сен қызықсың, е? Сен яндай махаббат үшін күресу, ондай іштеңе жоқ сенде, е? Бар еді ғой, бірақ соңғы кездері бүкіл сенділік көшіп қалды. Мүмкін шынымен бонаға лайықты емес шығар. О, досым, сен уже сынып қапсың ғой. Бона ешкен мәселе жүрген жоқ. Саған әде айтқан ғой. Өтірік соқпаш. Рас айтам дейм, 100% текселеген шын ақпарат қой. Кім айтты? Қызым. Ой, бұл қызым дейтін болды ма? Рас солай ма? Айттым ғой, шын деп, маған сенбейсің ба? Онда бұнан маған сезімі әлі бар сияқты ғой. Не ұсыныс? Ойшым, мен тендегім. Кімін? Ой, тыңдаш. Бұна жақында бір кино көрген екен де? Хорошо, что сериал көрмеген, е? Айта ғой. Сол кинода бір жігіт бетіне тату салып, шашын тікірейтіп тұрғыз олған. Және қолына гитара алып, қызға сиренада айтқан екен кешірім сұрау үшін. Енді... Сен тура солай жасап, бұнадан кешірім сұрасаң деген ой ғой менде. Так, гитара мен ән айту, окей. Шашты тікірейту, оған да көндік. Бірақ бетке тату, бұл енді артық.
Саған Бона керек па? Бона керек болса, істейсің. Уақытша тату салдырып. Ол сұрақты өзіңе қалдырдым. Бірақ тату шынайы болса, Бона сені тезге шіретін сияқты. Окей. Рахмет, бро. Екеуің, сосын ұрыспаңдаршы, ә? Индийский сериал бы кто бы сонжо. Давай, сетлик. Зет, мен саған айттым ғой. Бона, тыңдаш? Жоқ, тыңдамайым. Міне, көрдің ба? Не ол? Тату ғой? Әде сен үшін сеттім. Шашың не болып кеткен сен? Саған ұнайды деген ойдамын. Не? Ал жарайды ол, не үшін ұнау керек маған? Себебі, сен бір кино көрдің. Сондағы кейіпкер маған ұнайды екен. Осы ұнап қалды. Яғни, мен де ұнауым керек. Жоқ, мен ондай сандырақ іштен көрмегем. Қош бол, Зет. Бона, мына уақытша тату емес, шынайы тату. Сен үшін істеттім ғой? Құтты болсын. Енді маған не дейсің? Так, Бона, кешірші, мен қазір бәрін түсіндірем. Мен көрген кинода тағыда гитарамен өлең айтқан. Серенада өлең айтқан. Smile over your shoulder. For a minute I'm stone cold sober. I put you closer to my chest. Жүрегім сені қалайды, көздерің жарқырайды айдай. Кешірші жаным, кешірші. Кешірші бұны. Менде тек бір сұрақ. Сенің ана татуың үшін менде өмір бойы ма? О, жоғи. Уақытша ғой. Жарай, онда кешірдім. Музавита. Музавита. Шоуға келген қонақтардың музыкалық қабілетін тексереміз. Әрбір дұрыс емес жауап үшін оларды тосын сый күтуде. Музавита. Музавита. Музавита.